Болды. Кәне, көріп жіберейік. Кешір, пап, айттым ғой мен портрет сала алмаймын деп. Ештеңе етпейді, ұқсаймыз ғой, қара. Біреу, екеу, үшеу, біреу, біреу, екеу. Өтірік айта алмағанда, папам не айтарын білмей қалатын әдеті бар. Өнер ғой, өнер. Әке, мына өнер ма? Бұл шима шима ғой. Тыныш отыр өзі. Әдемі. А, айтқандай, мінекей. Так, 2000, 3000. Жоқ, әке, ақша керек емес. Соны айтам, мынаған ақша алған ұят емес па? Бұл суретке емес, ал мә. Ана кезде сен қыздармен кинотеатрға барамын дедің ғой, сол кезде 3000 теңге беруді ұмытып кеттім саған. Сол анда.